Акипресс ақпарат агенттігі Нұрсұлтан Назарбаевтың оңтүстік Кореяға сапары туралы жазады. Қазақстан басшысы Сеулде президент Пак Кын Хэмен кездесті. Мемлекет басшылары келіссөздер аясында халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерді және Қазақстан мен Корея қарым-қатынасының басты аспектілерін талқылады. Осы кездесу қорытындысы бойынша бірқатар екіжақты құжаттарға қол қойылды. Пак Кын Хэмен Нұрсұлтан Назарбаев сауда, инвестиция, энергетика, инфрақұрылым мен денсаулық сақтау салаларындағы әріптестікті дамыту туралы әңгімелесті. Дональд Трамптың ақыш президенті болып сайлануы аузы дуалы сарапшылардың біразын қатты састырды. 8-ші қарашаға дейін республикашылдардың женіске жететіні күмәнді болғандықтан әлем жұртшылығы Трамптың ақ үйге қоныстанарына аса сенімді болмады. Іс насырға шапқанын еңді аңдаған әлемдік нарықтар әліптің артын бағуға мәжбір. CBS News тілшілері жаңа президенттің әміріне бағынар Америка мен әлемдік экономиканы не күтіп тұрған ғанна тоқталады. Дональд Трамптың сайлау алды экономикалық бағдарламасындағы уәделеріне сүйенсек, аса қорқынышты да неге де жоқ. Бірақ әлемде өзгерістердің болмай қалмайтыны анық дейді тілші. Егер Трамптың саясатқа қатысты кейбір ұсыныстары тосын екендігін ескерсек, қаржы нарықтарына қатысты ұстанымы да көңіл көншітпейді дейді Capital Economics-тің бас экономисі Пол Эшфорд. Ал кейбір сарапшылар Трамп билік құрған кездері ешбір мемлекеттің мерейі үстем болмайтынын айтып тон пішуге кіріскен. Дегенмен болашаққа сеніммен қараушы оптимистер де табылды. Өйткені миллиардер Рональд Рейганның кезінен бері болмаған аса ірі экономикалық реформаны қолға алмақшы. Америкалық компаниялар өз активтерін шетел асырмауын көздеген ол, алдымен бизнестің жағдайын жақсартуды жоспарлап отыр. Трамп сөзінде тұрса, компанияларға салынар салық мөлшерін 35%-дан 15%-ға дейін қысқартпақ. Еуропарламент басшысы Мартин Шульц ақштың жаңа президенті Дональд Трамппен тиімді әріптестік орнатуға мүдделі екендігін мәлімдеді деп хабарлайды Reuters агенттігі. Шульцтың пікірінше республикашыл президентпен тіл табысу оңайға түспейтіні анық. Бірақ тәжірибесіне сүйенген саясатшы сайлауалды мәлімдемелер мен нақты саяси шешімдердің айырмашылығы елеулі екендігін жасырмады. Еуропарламенттің өкілі ақшпен арадағы ынтымақтастық қайта жан данарына сенімін білдірді. Жазбаша мәлімдемесінде Шульц Америка президентіне өз саясатын нақты айқындап алу керектігіне тоқталыпты. Бұл шешімнің оңай болмасы анық, бірақ бұрынғы басшылықпен салыстырғанда ол халықтың таңдауы түскен тұлға болды. Сондықтан біз президентке құрмет көрсетуіміз керек. Өзара тіл табысамыз деген үміттемін, дейді неміс саясатшысы. Құрама Штаттардың жаңа көсемі уақыт өткізбей Сирия, Ирак пен Ливиядағы геосаяси шиеленістерді шешу тиіс. Сондықтан дипломатиялық қарым қабілетін алғашқы күннен ақ көрсетуі керек. Еуропалық орталық банктің атқарушы кеңесінің мүшесі Питер Пратта ақштағы президент сайлауында жеңіске жеткен Трамп туралы толғамын жасырып қалмады. Оның сөзінше, Еуропалық орталық банк әлемдік қаржы қорларының күйреген жағдайда да сабыр сақтауы тиіс. Айта кетелік, Трамп дауыс беру нәтижесінде суырылып алға шыққаннан кейін қаржы қорларының жағдайы күрт нашарлады. Бастады. Лондондағы Виктория мен Альберт музейінде ұйымдастырылған Дэвид Боуидің ретроспективті көрмесіне келушілер легі толастар емес. BBC News-тың хабарлауынша, Дэвид Боуид деп аталған экспозиция осыған дейін әлемнің 8 жерінде өткізілген. Күні бүгін көрмеге келгендердің қатары 1,5 миллионнан асыпты. 2017 жылға дейін көрме тағы 2 қалада болады деп жоспарланған. Болонье заманауи музейіндегі экспозиция одан әрі Токиоға, артынша Барселонаға көшіріледі. Біздер бұл көрмеге әлемнің әр түкпірінен келген адамдардың көп болғанына өте қуаныштымыз. Бұл бір тамаша саяхат болды. Біз жай ғана мұрағаттан ауқымды жобаға айналдық, дейді көрме кураторы Джефф Марш. Экспозицияға 300-ден астам бұйымдар қойылған. Олар негізінен әнші қолданған сирек реквизиттер мен суреттер, костюмдер мен қолжазбалары да бар. Көрме Боуидің шығармашылығы мен өнердің сан саласының байланысына арналған. Музыка мен сән әлемі, театр мен графикалық дизайнда ұмыт қалмаған деп баяндайды BBC тілшісі.